Жылда асыға күтетін ұлыстың ұлы күні жайма шуақ Наурыз мерекесі де келіп жетті. Мейірім мен шапағаттың, бірлік пен ынтымақтың белгісі саналатын көне мейрамымыз бүгін алып шаһар Алматыда тойланып жатыр. Алатау бөктеріндегі дүбірлі думан жайында әріптесім Айгерім Мусина. Әз Наурыз мерекесін Алматы шаһарының тұрғындары ерекше ықыласпен күтті. Қытымырғыстан қиналмай шыққан халықтың көңілі жадырады бүгін. Жүпке тізген моншақтай қаз қатар тігілген киіз үйлер мерекенің сәнін келтірсе, халықтың көңілді күйлері мен ұлттық ойындары думанда қыздыра түсті. Таң шуағын шаша Астана алаңында жиналған қалың жұрт мұмбыралған бишілер мен күміс көмей әншілердің өнерін тамашалаумен болды. Мұндағы ұйымдастырылған ұлттық ойындар мен түрлі байқаулар көңілді одан бетер шадырата түсті. Бұл күні ренжіскен ағайын табысы барлық жамандық ұмытылатын, жақсыға қарай бет бұратын күн. Бүгінгі күн ұлыстың ұлы күні. Бабаларымыздың даналығының арқасында күн мен түннің теңеліп дүниені құлпыратын күні. Бүгінгі күні ағайындардың өкпенің артта қалып, жүректің жылуы жарқырайтын күн. Бүгінгі күн халқымыздың еңбегінің жемісіне басталатын нағыз тамаша күн. Жастар қауымы алтыбақан теуіп тартыспақ аударыспақ ойындарында бақ сынасып жатқан кезде қазақтың көне ауылдарын елестетін киіз үйлер маңында студенттер ән шырқап жиналған қонақтарға қасиетті Наурыз көже таратты. Ал ақсақалдар дастарханның кең, ақтың мол болуын тілесіп бата берді. Балалар рухы жігер жүрсін, ұлыс күндерің құтты болсын. Құтты болсын, ақ мол болсын, биылда молшылық болсын. Осындай мерекені біз халқымыз әрқашанда әз мереке деп бекер айтпайды. Бұны біз көптен беріп күтеміз, көптен қуанышымыз. Міне бүгінде біз сондай марқайып, сондай көңілді, жақсы көңілмен келіп отырмыз. Кеңес үкіметі жылдары ұмытыла жаздаған төл мерекеміз тек ел тәуелсіздігімен бірге қайта түледі. Осылайша әз Наурыз бүгінде дүбірлі әрі думанды тойланатын болған. Айгерім Мусина, Ержан Жамбырбай, ұлттық арна.